Ресей мен Украина арасындағы қақтығыс салдарынан миллиондап шығынға батқан отандық кейбір кәсіпкерлер үкіметтен субсидия сұрайды. Өйткені қоймадағы тауарды өзгелге жөнелтуге біраз уақыт кетеді деп отыр. Ал Атамекен кәсіпкерлік палатасы қазір Еуропа елдеріне шығудың балама жолдары қарастырылып жатқанын айтады. Осы уақытқа дейін Украинаға Қазақстанның арқалығынан тонналап былғары жіберіп келген кәсіпкер айналдырған екі айдың ішінде шығынға белшеден батқанын айтады. Қазір қоймадағы 200 тонна тауарды Өзбекстан мен Польшаға жіберуге жанталасып жатыр екен. Өйткені бір айдың ішінде шикізатты жөнелтіп үлгермесе, өнімнің сапасы бұзылып, қайта өңдеуге тура келеді дейді. Несем потери в логистике, несем потери. Біз өндіретін тауардың 75% Украина, қалғанын осы елімізде кәсіпорындар алатын. Енді геосаяси жағдайдан кейін үш жүк көлігі жарты жолдан қайтып келді. Үкімет субсидия бермесе жұмысымыздың жанданып кетуі қиын. Қазір тауарларды басқа елдерге жіберуге келіссөздер жүріп жатыр. Мекен кәсіпкерлік палатасы әскери қақтығыс басталған кезде қазақстандық 57 жүк көлігі Украинадан дер кезінде шығарылды. Үкіметтің кәсіпкерлерге деген көмегі осы болды дейді. Бірақ теміржол арқылы келуі тиіс 1,5 мың қазақстандық вагон әлі тұралап тұр. Теміржол әкімшісімен байланыс әлдеқашан үзілген. Бүгінде қазақстандық жүк тасымалдаушы компанияларға Еуропадан тауар әкелуге тыйым салынбаған, сондықтан қазір балама жолдарды қарастырып жатырмыз. Нақтырақ айтсақ, Транскаспий халықаралық көлік бағдары арқылы, Каспий теңізі арқылы Әзербайжан, Грузия, Түркия, Болгариядан тауар тасымалдау мәселесін пысықтап жатырмыз. Яғни Ақтау порты арқылы Баку Грузияға дейін жетіп, әрі қарай теміржолмен немесе автокөлікпен тауар тасымалдана бермек. Айта кетейік, екі ел арасындағы тауар айналымы былтыр 1 миллиард доллар болатын. Украинадан бізге ет, дәрі-дәрмек, қағаз, ауыл шаруашылығына қажетті құрылғылар мен кондитерлік өнімдер жіберіліп келген еді. Ал экспортталып келген тас көмір, цинк, минералды және химиялық тыңайтқыштар мен өзге де өнімдердің қалай қайда жөнелтілетіні әлі белгісіз. Ал шығынға батқан кәсіпкерлерге көмек қажет екенін үкіметке жеткізген палата әлі мардымды жауап алмадық деп отыр. Әйгерім Ердәулет, Ринат Әбілхайыр, Дидар Елеуов, Информбюро. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.